Әлемге әмірін жүргізетін Америка әр елден бала сұрап алудан да бірінші орында. Дүние жүзінің 30 еліне тарап кеткен қазақстандық жетім балалардың 6000-нан астамы ақшта. Қазіргі уақытта олардың 5000-нан астамы кәмелеттік жасқа толып кетті. Ендігі жерде Америка Құрама Штаттарының азаматтары. Ал кәмелетке жетпегендер саны 900 шамасында. 90-шы жылдар мұхит асқан қазақ балаларының алды 30-дан асса, ең кішісі мүшелге толды. Америкалық отбасы асырап алмай тұрғанда балалар үйінде түсірілген бір ғана сурет сақталыпты. Сурет қана емес, бір адамның тарихы. Кемешек киген тәрбиешінің алдында отырған кішкентай қыздың аты Әлия. Басына бантик таққан бүлдіршін ол кезде өз атының Әлия екенін білетін. Әлия деп шақырса келетін. Әлі америкалық ата-анасын көрмеген кезі, әлі Наталиге айналмаған кезі, әлі шүлдірлеп қазақша сөйлеп жүрген шағы. Ал мына суретте күнде өзіне келіп кетіп жүретін америкалық жұпқа бауыр басып, оларды қимай жылап тұрған сәті. Мынау алғашқы отбасылық фото. Мына суреттерді Руслан мен Әлияға паспорт жасату үшін сүріпті. Қараңыздаршы, қандай сүп-сүйкімді балақайлар. Әлия мына жерде қарағыз болыпты. Балалар үйінде шашын осылай, олдар іткенде қырқып тастайды екен. Ал мынау америкалық жұптың арқасында жетімдіктің қамытын шешіп, бір үйдің балаларына айналған бүлдіршіндердің Қазақстаннан Америкаға кетіп бара жатқан сәті. Сүп-сүйкімді балапандардың ата мекеннен бір жола кетіп бара жатқан сәті. Екеуін 1999 жылы Қарағандыдағы Малютка деген балалар үйінен асырап алдық. Қазіргі атауы Шапағат болып ауысыпты. Русланның жасы 2-де, Әлия 3-те болды. Екеуі де кішкене сөйлей алатын. Бірге туған бауырлар емес, әке-шешелері бөлек. Қазақстаннан бала асырап алуға 8 отбасы болып бардық. Сол 8 үйдің алтауы 2 баладан алды. 2 отбасы бір-бір баладан асырап алды. Ол кезде менің жасым 50-де. Әйелім 49-да болды. Балалар үйінен алып кетер кезде Әлияның көңілі түсіп жылады. Ал Руслан керісінше күліп ойнап кете барды. Балалар үйіндегі тәрбиешілер өте жақсы болды. Бірақ бәрібір де әр балаға үй керек қой. Фрэнк Каспер музыкант, симфониялық оркестрде контрабаста ойнапты. Ал әйелі банк қызметкері болыпты. 50-ге келгенде Қазақстаннан бір ұл бір қызды бағып алып, өсіріп жеткізіп, адам қатарына қосқан ерлі-зайыптылар қазір 70-тен асыпты. Өздерінен туған бала жоқ, жиған тергенін қазақтың балаларына жаратыпты. Ең тәттісін қазақтың балаларының аузына тосыпты. Әлияны Натали, Русланды Натаниэль деп атапты. Екеуін асырап алғаннан кейін көп нәрсе өзгерді. Олар біздің өмірімізді мәңге толтырды. Бала асырап алмағанымызда өміріміз тым сүреңсіз болар еді. Туған күнді тойлау сияқты жылына бір рет оларды асырап алған күнімізді мереке ретінде атап өтуді дәстүрге айналдырдық. Басынан ақ өздерін қалай асырап алғанымызды болған оқиғаның бәрін бүкпесіз айтып беретінбіз. Сондықтан ескірген шақта мектепке барғанда бізге неге ұқсамайтындарын білетін. Бала кезімде көп адам маған аянышпен қарады.
bir müsafir сияқты көрді. Бірақ мен ешқашанда асырап алынған бала болғаныма өкінген емеспін. Менің атанам керемет адамдар. Олар әлемдегі ең жақсы адамдар. Мен үшін бәрін істеді. Барлық жағдайымды жасап, әлпештеп өсірді. Ешқашан өзімді өгей сезінген емеспін. Атанама күнде келіп тұрам. Бөлек тұрсам да күнде қастарындамын. Натаниэлді үйші еркелетіп Нейт дейді екен. Ал біз туғанда қойған есіммен Руслан деп атап жүрдік. Қарағандының қараторы жігіті 26-ға толыпты. Руслан бізді бөтенсіген жоқ. Бірден ашылып, іші бауырымызға кіріп кетті. Натаниэл кішкентай кезінде еті тірі, өте ширақ бала болды. Шіркеуге жаяу баратын еді. Ол деген аяқ қолға тұрмай, алдымызға түсіп ап, құйғытып жүгіретін. Әлі күнге дейін сондай пысық жігіт. Өте белсенді. Айналысатын ісі көп. Бір мезетте бірнеше тірлікті қосып алып атқарып жүреді. Кішірек кезімде өте ашушан, зақор кекшіл бала болдым. Бұл туған кезде ата-анасымен тығыз эмоциялық байланыс болмағандықтан туындайтын психикалық бұзылыс болуы мүмкін. Мұндай жан кеселі көбіне асырап алынған балалардың бойында жиі кездесетінін білем. Ашуымды тежей алмайтынмын. Бірақ уақыт өте келе бәрі жоғалды. Есейген сайын өзім басқара алатын дүниелерге көбірек назар аударатын болдым. Иелігімнен тыс нәрсеге жүйкемді құртпаймын. Мотоцикл айдағанды жақсы көремін. Арнайы балшықта жүретін мотоцикл. Құзға өрмелеу спортымен де айналсам. Регбиден бапкермін және өзім де Юта штаты бойынша регбиден ерлер командасында ойнаймын. Қазір бір істі қолға алып жатырмын. Бір жыл бұрын досым екеуміздің Рождестволық шамдар деген компаниямыз болған. Ал қазір регбимен айналысатын жолдасыммен бірге осы спорт түріне арналған киім сататын компания ашамыз деп келістік. Сондай-ақ Юта университетінде криминалистика бойынша медициналық дайындық курсын оқып жатырмын. Негізі мен өмір бойы хирург болуды армандадым. Бірақ миссиямнан оралған соң ойым өзгерді. Сөйтіп сексуалдық құлдыққа қатысты адам саудасына қарсы күресу үшін криминология саласына баруды ұйғардым. Алдағы уақытта Operation Underground Railroad ұйымында жұмыс істегім келеді. Руслан жұмыс істегісі келетін Operation Underground Railroad ұйымы ақшта 2013 жылы құрылған. Қазақшасы жерасты темір жол операциясы. Бұл ұйымды құрған Тимоти Баллард еңбек жолын ақштың ішкі қауіпсіздік департаментінде бастап, әртүрлі лаңкестік ұйымдардың әрекетін жан жақты зерттеп, кейіннен адамдарды құлдықтан босатумен айналысқан. Қызмет барысында агент Тим сексуалды құлдыққа балаларды сату мәселесін зерттей келе, бұл бизнестің әлемді жайлап, өрімдей жас балалардың өмірін жұлып жатқанын біліп жүрегі қарсайды. Ұйымның жұмысы барысында 750-ден астам азғын құрықталып, озбырлық көрген 4000-ға жуық бала құтқарылған. Шынымды айтсам, мен бір адамға болсын көмектесіп, қайырымды жасаудың жолдарын іздедім. Жыныстық қатынасқа түсуге мәжбүрлеуге қатысты адам саудасы әлемдегі ең ірі бизнеске айналған. Мұндай азғындыққа балалар да ұшырап жатыр. Мен соның жолын кескім келеді. Балаларды жәбірлеуден сақтағым келеді. So you quit your job and you go and rescue those kids. South of that river is all rebel territory.
6 баланың әкесі Тим Баллардың қаһармандығы еркіндігіні деп аталатын блокбастерге арқау болды. Биыл прокатқа шыққан криминалдық триллер ақшта сенсация жасады. Ал Балларды құтқаруды өмірлік мұратына айналдырған Тим Баллард қаһармандығы Оскар Шиндлердің ерлігінен кем түспейтін, біздің заманымыздың ең ұлы гуманистерінің бірі деген атақ алды. Біздің Русланның осындай ұйымда жұмыс істеуге деген ынтасы құрметке лайық. Юта штаты Саратога қалашығына келдік. Мұнда американдық отбасы Русланмен бірге асырап алған Әлия есімді қазақ қыз тұрады. Тұрмысқа шыққан екен, кішкентай бөпесі бар екен. Әлия туралы біз басында білмедік. Расында да, басында білмедік. Русланды іздеп келіп, Әлияны таптық. Біз 2019 жылы қосылдық. Әлияның жасы 24-те болды. Америка үшін бұл ерте болуы мүмкін. Бірақ бізде Ютада жас кезде үйлену қалыпты жағдай. Жалпы біздің дініміз ерте үйленуді құптайды. Өз басым сабырлы адаммын. Ал Натали керісінше мазасыз дау. Мен оны тыныштандырам. Ал ол мені тыныштатқызбайды. Өте еңбекқор. Баламыз әлі кішкентай болса да жұмыс істеймін деп шешті. Үйде отырып жұмыс істеуге мүмкіндік болғандықтан үй шаруасын істеуге ден қайлы. Әрине, Паркерге көмектесші десем, бәрін істейді. Мысалы, сіздер келгенше осы бөлменің бәрін өзі жинап, тазалап шықты. Тамақты да көбінесе бірге жасаймыз. Осы үйді сатып алғанымызға да біраз болды. Ақшыда үй сатып алу оңай дүние емес. Бұл үйді әйелімнің арқасында алдық. Өйткені ол ақшаны үнемдеуді жақсы біледі. Әлия заң компаниясында офис менеджер, ал күйеу бала ауруханада ғылыми зерттеу жұмыстарының үйлестірушісі болып қызмет атқарады екен. Ұлдарының атын Дмитрий деп қойыпты. Ұлымыз қазір 8 айға толды. Еңбектеп жүр. Қылығысы ондай тәтті. Алғашында жақсы ана бола алмаймын деп ойлайсың, уайымдайсың. Бірақ уақыт өте келе жақсы ана болу үшін әр түрлі кітап оқудың қажеті жоқ екенін түсіне бастайсың. Бәрі өзінен өзі келеді. Әрине, әлі де білмейтінім көп. Бағыма орай, жанымда күйеуім бар, жалғыз емеспін. Менің балам өте сүйкімді. Қазаққа ұқсайды. Тура менің кішкентай кезімнен аумай қалған. Қазақтың қаны мықты екен ғой деп басында өзім де таң қалдым. Бәрі айтады, саған ұқсайды деп. Өзім көп балалы болғым келеді, кейін бәрін Қазақстанға апарып көрсеткім келеді. Ең аз дегенде 3 баламыз болса дейміз. 4-шісін асырап алғымыз келеді, немесе 4 бала туып, 5-шісін асырап алармыз. Ол баланы Қазақстаннан бағып алсақ, керемет болар еді. Баланы жетім қалдырмай асырап алудың қаншалықты жақсы екенін өз тәжірибемнен білем. Әрине, бір балалар жақсы отбасына түседі, кейбірі жайсыз жерге тап болуы мүмкін. Әр түрлі жағдайлар болады. Бірақ мені жақсы адамдар асырап алды. Өте жайлы ортада өстім. Мені бағып алмағанда жетімдіктің зардабын тартатын едім. Өмірім мүлде басқаша болатын еді. Сондықтан өзімде бір жетім қалған баланы бауырыма басып, оның жақсы өмір сүруіне мүмкіндік бергім келеді. Өз ұрпағыма қазақ екенімді міндетті түрде айтып өсірем. Қазақстан менің туған жерім. Осы елден екенімді мақтаныш көрем. Қашан екенін білмеймін, әйтеуір бір күні сол жаққа барып, өзімнің түп тамырыма жалғанам деп үміттенем. Қазірдің өзінде қазақ мұрасына көбірек көңіл бөлуге тырысам. Мысалы, Қазақстанда тойланатын кейбір мерекелерді үйде атап өтеміз. Қалай болғанда да менің балаларым да жартылай болса да қазақ болады ғой. Юта менің үйім.
Ал Қазақстан менің бір бөлігім болып қала береді. Сол үшін де туған елімді жақсырақ танығым келеді. Нейтті қатты жақсы көрем. Ол менің бауырым. Біз кішкентай кезімізде ұқсайтынбыз. Екеуміздің бір әке-шешеден болғанымызды қалар едім. Әттең олай емес. Өз балам туғанға дейін мен оны менің сүйікті қазағым деп атайтынмын. Иә, ол таза қазақ. Ал менің ұлым жартылай қазақ. Жас өспірім кезде аса жақын болған жоқпыз. Көп сөйлеспедік. Есейе келе қарым-қатынасымыз жақсара бастады. Әпкемнің үйіне жиі барып тұрамын. Бұрын мысығын көруге барушы едім, енді баласын көруге барамын. Father in heaven, we're grateful for this day and this food in front of us. We're grateful for the hands that prepared this food and our many blessings. We're grateful for this family and the opportunity we have to go to work this week. And we ask for a productive and effective week. We love thee, Father, and we say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Thank you. Yum, yum, yum. Look, you want to cut it in half? Үнемі күлімдеп жүретін жас жігіт бала кезінен күрделі сұрақтарының жауабын іздепті. Руслан философиялық тақырыпта әңгіме айтқанды жақсы көретін. Біз не үшін өмір сүреміз? Өмірдің мәні неде? Бұл ғалам қалай жаратылған деген дүниелер оны толғандыратын еді деп ескалады әкесі. Өмірге не үшін келдік деген сұрақты өзіме әркез қойып отырамын. Бірақ ең бастысы біз қайда барамыз деген сұраққа жауап алу. Өмір деген сынақ тапсырып сабақ алатын орын. Өмірге оқу үшін, өсу үшін келеміз. Өмір деген үйрену. Өмір деген кедергілерден тұрады. Соларды еңсергенде ғана өсесің. Әр адамның рухы бар. Мұны қолға қолғап киюмен түсіндіруге болады. Рух бұл біздің қолымыз. Ал қолғап тәніміз деп алсақ, қол қолғапты қимылдатады. Яғни рухсыз дене әшейін қуыршақ қана. Бәрін қозғалтатын рух. Талқанымыз таусылған күні тәніміз қалады. Ал рухымыз Құдайдың дәргейіне, рухтар әлеміне көтеріледі. Шынды білмек ойласаң сен, алдыменен жанды біл. Ең керекті үш сұрақпен жан құлағын қойып ұрап. Келдім қайдан, нетсем пайдам, өлгеннен соң не болам? Мен деген жан, ақыл айнам, жоғалама сол шынақ. Біздің ғұмырымыз өлшеулі. Бұл әлемдегі уақытымыз тым қысқа. Көршілеріңмен тату бол. Айналаңдағыларға мейірімділік танып, адамзаттың бәрін сүй. Не бересің, соны аласың. Не таратасың, соны жиясың. Не егесің, соны орасың. Не істесең де 100% беріліп істе. Жан тәніңмен, ынты-шынтыңмен беріл. Сол кезде шын бақыттың дәмін татасың. Махаббат деген, бір адамның жаман жағы барын біле тұра, оны риясыз жақсы көру. Ауыртпалықты бірге көтеру. Махаббат деген зат есім емес. Махаббат деген етістік.
Осыдан 10-15 жыл бұрын шетелде қазақ балалары жобасын бастаған кезде әлеуметтік желі жоқ еді. Бұл балалар кішкентай еді. Байланысу өте қиын болатын. Қазір міне әлеуметтік желі дамыған заман, біз Инстаграмда бір-бірімізге жазылдық Руслан екеуміз. Енді байланысымыз үзілмейді. Өзімді Америкадағы аз қазақтың бірі ретінде сезінемін. Әсіресе Ютада менімен тағдырлас адам көп емес. Тіпті сіздерді көрудің өзі мен үшін ғажап дүние болды. Өйткені сіздер маған ұқсайтын елден келдіңіздер. Қазақстаннан екенімді әрдайым мақтанышпен айтып жүремін. Қазақ тілін үйренгім келеді. Қазақстан менің өз үйім. Қазақстан менің мәдениетім. Мен сол мәдениетпен дүниеге келдім. Және өле өлгенше сол мәдениеттің бір бөлігі болып қаламын. Мектеп жасында Руслан мен Алияны ата-анасы Қазақстанға апарыпты. Қарағандыдағы өздері тәрбиеленген балалар үйін көрсетіпті. Астана мен Алматыны аралатыпты. Екеуінің туған әкешелерінің аты жөні анық, бірақ балалардың қалай жетім атанғандары жұмбақ. We don't know their situation. We don't know why. Олардың басынан не жағдай өткенін білмейміз. Не үшін мұндай іске барғандарын да білмейміз. Сондықтан айыптаудан аулақпыз. Наталидің өз әке-шешесін табуға ниеті бар, бірақ мен оларды қайдан, қалай іздеуді де білмейді екем. Туған балаңды тастап кету деген жан түршіктіретін нәрсе ғой. Мен ешқашан ешкімді айыптағым келмейді. Әйел адам өз баласынан бас тартса, мұның да бір себебі бар шығар. Өте қиын жағдайда жүрген болса, бәлкім дұрыс шешім жасаған болар. Туған әке шешемнің қандай адамдар екенін білгім ақ келеді. Бірақ әзірге оларды іздеуге бел шешіп кірісе қойған жоқпын. Туыстарымның бар жоғын анықтау үшін генетикалық тест тапсырғам, бірақ ешкім табылмады. Оларды шынымен де тапқым келеді. Бұған көп күш салу керек болады. Қазір оған уақытымда жоқ. Әйтеуір бір күні, ақыл ойым толысып, кемелденген кезімде қалай да туған атанамды іздеп табам. Өткен бағдарламаның кейіпкерлері Сардар мен Талғатқа қосылып, Қазақстанға аттанған үшінші жігіт осы Руслан еді. Қазақстанға өзім үшін емес, туған бауырларын тапқан Талғатты демеу үшін бара жатқандаймын деген. Қазақстан мен Қазақстаннан асырап алынған балаларға қандай да бір көмек көрсете алатын болсам, бәрін істеуге дайынмын. Yes, absolutely. Were we not just riding birds? Tyler, Paul and I. Үшеуміз бірігіп подкаст жасауға келістік. Әрқайсымыз өзіміздің хикаямызды баяндаймыз. Басқа адамдардан да сұхбат аламыз. Асырап алынған балаларды мазалайтын түрлі сұрақтарға жауап іздейміз. Өзекті мәселелерді көтереміз. Халыққа өз үнімізді жеткіземіз. Неден өткенімізді әңгімелейміз. Қиындықтарды қалай жеңгенімізді айтамыз. Қазақстаннан асырап алынған балаларға мен жалғыз емеспін деген месседж бергіміз келеді. Мен де талай нәрсені көрдім, талай проблемалармен күресіп өстім. Біз өзіміз сияқты асырап алынған балалардың қоғамын құрғымыз келеді. Бромадс подкастына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге Нейт, Тайлер және мен Пол. Бірінші сұрағым, біздің бұл подкастты бастауға не түрткі болды? Бұл менің идеям еді. Асырап алынған бала болудың қандай болатынын басқалар білсе екен деген ниеттен туды. Өз ойымызбен бөлісу арқылы өзге балаларға көмектесе аламыз. Бізге біреуге сенім арту қиын болды. Үшеуміз алғаш танысқанда сөйлесіп отырып, өзіміз туралы өміріміз жайлы айттық. Қандай болдық? Қазір қандаймыз деген сияқты. Сол кезде басқа адамдар біздің үнімізді еститіндей бір нәрсе ойлап табу керек болды деп ойладым. Біз бәрінен жабылып, өзімізбен өзіміз оңаша қалғанды дұрыс санадық.
Ал бул жалгыздык узакка созулуп кеткенде өзүбүздөн өзүбүз туулап ашуландык. Жан дүйнөбүздө эмне болуп жатканын түшүнбедик. Әл күнгө дейин осын толугу ұғына алмай келемиз. Бирок азыр осыларды айтып талкалай алатыныбыздын өзү бул маселеде жалгыз эмес экенибизди түшүнүүгө мүмкүндүк берет. Ал бала кезде осынын баары бир түрлү дурус эмес сыяктуу көрүнөт эле. Я асырап алынган балалар неге булай болотунун өздөрү да түшүнбөйт. Осылай болуу керек экен деп ойлойт. Биздин подкасттын максаты да сол. Түшүндүрүү. Түшүнүүгө көмөктөшүү. Эгер сен асырап алынган бала болсоң, сен башка адамдардан өзгөчөсүң. Эч кимге керек эмессиң деген сөз эмес. Сен эч кимден кем эмес экениңди, жалгыз эмес экениңди бил. Осы подкасттан бурун биз Нейт экебиз Казакстандан асырап алынган башка балаларды тауып, баарын Facebook желисинде курган арнайы топко жыйнадык. Бир-бири менен таанысып аралассын деп ойлодук. Бул бир домино эффекти сыяктуу болду. Апсетте 60-70 адам жиналып калды. Араларында балалар үйүндө бирге болгондор да, кандас баурлар да чыкты. Чатка ортак сүрөттөрүн жиберип жатты. Американын ар аймагынан казак балалар кошулду. Тайлер менен да сүйтүп таанышты. Осылайша чет элдеги казак балаларынын үлкен бир коомдоштугу пайда болду. Бир жаксысы, баарыбыз айына бир эки рет кездешип турабыз. Туган отбасым жайлы билмей туруп, мен бирде бир казакты кездештирмеппин. Өзүмдүн аулетимди табуу аркылуу өзүмдү да таптым. Бул маган мени асырап алганга дейин де менин бар болгонумду угууга көмөктөштү. Сөйтүп өмүрүмдө жаңы бир эсик ачылды. Бунун баарын айтууга сөзүм жетпейт. Мен де өзүмдүн жылынып кеткен бир бөлүгүмдү кайта таптым. Өзегиме оралып казак экенимди түшүнүп кабылдаганымда көзүм ачылды. Бул мени катты өзгертти. Я, мен Америкада осы Ютада өсүп өндүм, бирок менин тамырым алемдин аргы бетинде келде жатыр экен. Биз өзүбүздүн түпкү маданиятыбызды, казак маданиятын, тарыхын билмейбиздик. Биздин америкалык ак насилдүү ата-аналарыбыз өздөрү аса билип тааный коймаган маданиятты бизге үйрөтүүгө тырышты. Улар Казакстанды жакшы көрөт, бирок улар бизге казак болууну үйрөтө алмайт. Өз басым ар түрлүү маданияттын ортосунда өстүм. Мисалы, регби ойноп жүрүп, полинезиялык балдар менен араласканда түшүнгөнүм, ар улуттун өзүнө тен касиети болот экен. Ал мен өз улутума тен касиетти билмейт экен. Сөйтүп казак маданиятын зерттей баштадым. Мектепти бүтүргөндөн кейин мен Мичигандан Айдахо штатына көчүп кеттим. Бурунку турган жеримде де негизинен ак насилдер көбөт. Мичиганда да солай. Сондуктан мен башка улут өкүлдөрүнүн маданияты тууралуу аса көп биле бермейм. Айдахода асырап алынган балалар менен тааныштым. Солардын бири Украина адам болатын. Биз бир аулеттин адамдары ахиретте бирге болотунуна сенемиз гой. Сол сыяктуу о дүйнөгө барганда туган анам менен кошула алам деген ой мени жубатат. Типти биз өзүбүздүн биологиялык отбасыбызды билмесек те, мисалы, жигиттер сендер али өз туустарыңды тапкан жоксуңдар гой. Дегенмен де биздин сеним боюнча бул өмүрдөн кийин алар менен биргетиндериңди билесиңдер. Аларды көрүп, сол кезде не жагдай болгонун сурай аласыңдар. Не себепти сендерди калдырып кеткенин түбүндө баары бир аныктайсыңдар. Бу дүйнөдө болмаса да, түбүндө акыйкат ашылат. Маган бул Кунг Фу Панда мультфильмин эсиме салды. Муну да асырап алады го, акеси каз болот. Экинчи фильмде го дейм, Кунг Фу Панда бир айелге жолугат, сол айтады го. Сенин өткөн өмүрүңдүн канчалыкты кайгылуу болгону маңызды эмес, болочокта ким болотунуң маңызды деди го. Маган сол жер катты ноган. Оюмузду түйүндөй келе, махабаттын улу кумдулук экенин айткым келет. Махабат баарын өзгөртөт, махабат баарын жеңет. Ар бир жетим бала жакшы отбасында өсүүгө ылайыкты. Биз менен бирге болгондоруңузга көп рахмат. Келеси кездешкенче. What up, brother? Hey, how are you? Hi. How are you doing? Hi. Are you recording me? Yeah, of course.
brother. Brother. Or, isn't it if older brother like aga? Aga. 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 Really? Aga. I learned that. Aga. No. You're I'm older. You're taller. Aga. So good. How are you doing? Doing all right. Just living life. Life is good. Yeah, life is good. Мен Мэри Энн, Джулияның анасымын. Иә, білем. Әпкем екеумізді алып кететін кезде менің атанам мен Қазақстанға бірге барып едіңіздер ғой. Мен сол Алисамын. Сен Алисасың ба? Алиса Питерсон. Сені көрмегелі қай заман. Сондай әдемі қыз болсың. Рахмет. Біз Ютадан қайтатын күні Руслан, Сардар және Ләзат Наргиз бен Джулияның үйінде бас қосты. Қалған балалар келе алмай қалды. Қазақстаннан екі қызды асырап алған Мариян бәрімізге арнап кешкі ас дайындапты. Қызының қазақ достары үшін жаны қалмай жүгіріп жүрді. Where's your wallet? He's one of my favorite to be. He's a UFC fighter. Kitchen is chicken. Really? Actually, you guys left our place. My parents and I were just standing in the front. And like, what's the bathroom? Well, what do we do now? Just keep waving. Америкаға келсең де, әйел адам болған соң дұрыс шығасың. Әзілдеп жатырмын. Американдықтардың мәдениеті, қонаққа келсе де, өздері тамақ ішіп болғаннан кейін ыдыстарын жуып, аттарынан жинап кетеді. Тамақтанып алған соң балалар америкалық дәстүрмен мәшмалау жасады, яғни пірәндік шоколад қосып зефирді отқа қақтап жеді. Біз де аз кем ауыз тидік. Балалармен ешқашан қатынасты үздеу керек. Өйткені біріншіден ол біз үшін емес, олар үшін де қажет. Кім екендігін анықтау үшін олардың өздеріне керек бұл. Әр қазағым жалғызым дегендей жылы бір тартып тұрады, жаңағы кездескен, көре алған, сөйлесе алған барлық балаларға жаңағы айтып жатқаным да сол. Кез келген уақытта менің ұялы телефоным бар, бас консулдықтың телефоны бар. Жай Сан-Францисконы өтіп жатсаңыздар да, біздің офистің қасында болсаңыздар да, бізге келіп өтсеңіздер, біз қуанамыз. Есігіміз әр қашан сіздерге ашық, қолдан келгенше көмекті көрсетеміз. Ең болмағанда келіп отырып, шай ішіп, әңгімелесіп дегендей кетсеңіздер болады. Консулдық жағынан оларды қадағалау тек қана міндетім емес, сонымен қатар адами борышым да деп білемін. Көп рахмет уақыттарыңызды бөлгендеріңізге, бізбен кездескендеріңізге және осындай сымбатты, ақылды, батыл, мықты жігітті тәрбиелегендеріңізге Русланды өте қатты жақсы көріп қалдық. Осы тақиян киген сайын, көрген сайын бізді есіне ал. Жаңа өзің айтқандай, Қазақстан менің үйім дедің ғой. Сенің үйің Қазақстан әрқашан сенің жүрегіңде болсын. Thank you. Thank you. Thank you.
жалған қанаты жол жиектен қос көрдім тағдырына демейтін неге мұндай ес қалды көріп жүрек езіліп өт алмадым мелемей қайғы қой деп бір тақыз жолда қалса еленбей жаралы екен жан оның мұңды екен әні де қайрылса да қанады сынбас екен сақ оның жаралы екен жан оның қиын тағдыр жолы да қос емес ау көргенім көрдім адам Kazakpan. Мен қазақпын. Біз қазақпыз. Мен қазақпын. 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 Біз қазақпыз. Thank you.
Жүректеріңізді ашып көріңіздерші бұл жобаны. Және ұмытпаңыздар, біздің әрқайсымыз жетім балаларға көмектесе аламыз. Олардың өз елі, өз жерінде отбасын, үйін табуға көмектесе аламыз. Ұлттық генофондтың сыртқа кетпеуіне бәріміз жауаптымыз.